Алматыда 2015 жылға дейін барлық әлеуметтік проблемалар шешіледі. Әсіресе білім мен денсаулық сақтау саласында оң өзгерістер көп. Елбасы өткен 10 жылдықта білімге бөлінетін қаражат 10 есеге көбейеді. Осы жылдары елімізде 750 жаңа мектеп салынады деген болатын. Жолдаудағы осы жақсылықтың бәрін алматылықтар жаппай көреді деді қала басшысы. Елбасы алдымызға мүлде жаңа міндеттер қойып отыр. Биылғы жолдауда білім беру мен тіл, денсаулық сақтау, тұрғын үй коммуналдық мәселелерін сияқты халықтық әлеуметтік тұрмысына ерекше көңіл бөлінді. Бұл мәселелерді барлығы Алматы қаласы үшін ерекше маңызды болып табылады. Біздің басты мақсатымыз халықтың әл-ауқатын нығайту деп атап көрсетті елбасы. Міне бүгінгі әңгіме осы төңіректе болу керек. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың дәстүрлі жолдауының бір парасы тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жетілдіру. Тұрғын үй қорының 30%, су жылу желілерінің 70% тозып біткен Алматы үшін бұл құжаттың маңызы зор деді шаһар әкімі. 2015 жылға дейін жөндеуді қажет ететін желілер 15%-ға қысқарып, иесіз желілер болмауы тиіс. Тұрғындар 100% есептеуіш құралдарымен жабдықталады. Қаланы жарықтан, жылудан және судан 1 сағатқа да тарықтыруға болмайды. Басқосуда қала басшысы алдағы 5 жылдықта жүзеге асатын талай игі бастамалардың шетін шығарды. Барлық орынбасарлар мен аудан әкімдеріне, коммуналдық кәсіпорындар басшыларына тиісті міндеттерді жүктеді. Олар халықтың әл-ауқатын жақсартуға жұмыс істеуі тиіс деп қадап айтты. Меруерт Төленова, Рашид Никупов, Алматы телеарнасы.